Ал Түркияның Мугла провинциясында орман өрті дес бермей тұр. Аймақтағы үш өрт ошағы ұшығып барады. Құтқарушылар елді мекен тұрғындарын эвакуациялауға кірісті. Кежерлерде адамдар лаулаған қызыл жалынан аман қалу үшін жағажайларға қарай қашып жатыр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша тілсіз жаумен күресте ондаған маман арнайы техника мен авиация жұмылдырылды. Жергілікті билік 12 күннің ішінде құтқарушылар 47 ауданда 250-ге жуық өрттің сөндірілгенін айтады. Алайда қауіп әлде жоғары. Табиғат апатынан күні бүгінге дейін 8 адам қаза тапқан, тағы 800-ден астам жарақат алды. Жергілікті билік өрттен зардап шеккен жасыл желек қалпына келтіріледі деп уәде етіп отыр.